Көпшілікті аулалардың көркейтілуі толғандырады. Оған дәлел тұрғындардан сөр шағымның көптігі. Алқалы жиында облыс әкімі Ерлан Қошанов тұрғын үйлер аумағын ажырландыру мәселесін көтерді. Толығырақ тілші тарқатады. Облыс әкімі соңғы 10 күнде әлеуметтік желіде тұрғындар аулалар мәселесіне қатысты 40 жазба қалдырғанын жеткізді. Шағымдардың көбісі Қарағанды қаласына қатысты. Қала басшысы Нұрлан Әубәкіров бұл бағыттағы атқарылғалы жатқан істердің жайын баяндады. Айтуынша, қаламызда аулаларды абаттандыруға байланысты 3 жылдық жоба жүзеге асырылуда. Соған сәйкес жылына 100 аула жөнделіп отырылатын болады. Қала әкімдігінің есебінше 2020 жылға қаламыздағы барлық аулалар асфальтталып, жарықтандыру бағаналары мен бордюрлер және қоқыс шашектері орнатылады деп күтілуде. 2020 жылдан кейін ойын және спорттық алаңдар жасақтау бойынша жұмыстар жүргізілмек. Соцсетях мы наблюдаем. Әлеуметтік желіде аулалардың жағдайына қатысты шағымдар көп. Бірінші кезекте Қарағанды қаласына қатысты. Соңғы 10 күнде 40-тан аса шағым келіп түсті. Бір ай бұрын мәселелердің көбісі жолға қатысты болса, қазір жөндеу маусымы басталып, жолдар жөнделіп жатыр. Ал аулаларға мәселелер әлі өзекті. Облыс басшысы жөнделетін аулалардың тізімі қандай шарттар бойынша жасақталатынын тұрғындарға түсіндіруді тапсырды. Сонымен қатар пәтер иелері кооперативтері бұл бағдарламада белсенділік танытса, олардың аулалары жөндеуге қол жеткізулері бек мүмкін. Вот это разъясняйте населению. Тұрғындар аулаларда ойын алаңдары, спорттық алаңдары ескі немесе жоқ деп шағым айтып жатады. Дегенмен біз оларды бұл жұмыстар аяқталған соң келесі кезең бойынша жасаймыз. Осы талаптарды бұқаралық ақпарат құралдары арқылы тұрғындарға түсіндіріңдер. Аудандардың әкімдіктері жұмыс істеңдер, халықпен тығыз байланыс жасаңдар. Сонымен қатар аймақ басшысы санынан бұрын сапаға көңіл аударуды қатаң тапсырды. Аян Алматылы, Рустам Бараев, Наталья Зайцев, 5-ші арна.